газа секторында хан юнис қаласының дәрігерлері жарық дүние ашып үлгермеген қыздың өміріне араша түсті дәрігерлер израиль шабуылдарынан қаза тапқан әйелді реанимациялық үстелде өздері босандырып алған дәрігер важдикиштаның айтуынша аяғы ауыр келіншек ауруханаға бір топ адамдармен бірге жеткізілген іштегі баланың тірі екенін байқаған олар операция жасауға бел байлапты қазір арнайы құрылғының ішінде жатқан кішкентай қыздың жағдайы нашар бірақ дәргерлер нәрестенің жуық арада оңалып кететініне сенімдіміз дейді